Алдымен амандасайық. Бәріне сәлем. Мен танитындарға және танымайтындарға менің атым Ермек. Осы блогты бастаймын дегенде бір апта болды. Әне-міне деп істегім келмей, өтірік шаршағандықты сылтаулатып, әйтеуір бүйтіп бүгін бірдеңе бастаймын деп шештім. Бұл күнделіктің мақсаты менің өзімнің істеп отқан жұмысымның процесін, нәтижесін сырт көзбен қандай екенін көру. Не отырасың өзіңді? Ол ешбір тәжірибесіз, ешбір білімсіз, өз таза өзімнің күшіммен, өзімнің қолыммен, өзімнің біліммен, қолдағы бар аспаптармен, минимум кіші бюджетпен бір адам тұра алатындай жер үй салу мақсаты. Бір айдың ішінде салып болам ба, болмайым ба? 2 апта өткеннен кейін көзім жетіп жатқан нәрсе ол менің мүмкіндіктерім емес, менің тәжірибе немесе білімнің жетіспеушілігі емес, ақшаның жетіспеуі екен. Бір нәрсені алам, содан кейін бір нәрсеге жетпей қалады, оның келесі қолда ақша болған кезде алам деймін да, оған логистикаға біраз шығын көбірек кетеді екен. Сіздің сомаңыз 4.568.122 теңге. Сағыз бересеңіз. Алғашқыда біз осыдан бірнеше жыл бұрын жер телімін сатып алдық Қаскелең қаласынан. Өте жақсы жер, өте әдемі көрініс, топырағы өте құнарлы деп айтсам болады. Майса шөп кәдімгідей маңдайға дейін жетіп өседі. Осыдан бір жыл бұрын мен үлкен үйге тағы да өзімнің ойлап тапқан жоба сымағыма фундамент құйдық. Содан кейін, фундаменттен кейін мен биыл жаздың басында үйді тұрғызуды бастаймын деп ойлағам, бірақ өзімнің кәсібім бойынша неше түрлі жобалармен, содан кейін өздеріңіз білесіздер, 2020 жыл пандемия, карантин деп жұмысымда біраз тежеліп қалды. Не істеп отырсың? Шығып тұршы. Не туралы айтып отыр едің? Пандемия, карантин деп отырсыз. Бар, кетші, шықшы. Содан кейін ой келді, қой, бұлай болмайды екен. Алматыда жүріп, Қаскелеңде үй салу деген ол фантастика. Ол болмайтын тірлік екен. Не оған ақша өте көп болу керек. Не болмаса өзім жүріп, күнде істейтін тірліктерді бітіріп отырып салу керек. Бір аптадай мен құрылыстың басында жүрмін. Маған ауа райы қырсығып, ерегесіп, одан сайын жаман болып жатыр. Бірақ мен өзім үшін бұл жұмыс біршама рухани рахат алып келетінін түсіндім. Керемет. Үйдің тірлігі, құрылыс, қолға арастау мен үшін өзінше бір рахат сыйлайтын дүние екендігін түсіндім. Біраз жұмыстан шаршағанымды түсіндім. Шаршап, кәдімгідей жүйкем тозып, конфликтілі жағдайға жететіндей болып қалдым. Менің бірақ әріптестерім алтын. Қазір енді жобамды бітіруге жақын қалдым. Соңғы серия Сәкен монтаждап отқан мен. Титрда жоқпын, бірақ мен. Баста жерді алған кезде мен ол жерге 40 футтық контейнер қойып, сол контейнерге 2 бөлмелі кішігірім үй салам деп жоспарладым. Бірақ сол алатын кезде менің ағам Санат сонымен айналысып жүрді. Мен онымен жаңағындай кеңесіп, бұл маған сондай көмек берем деп. Бұл жерде тіпті фундаменттерін жаңағындай 6 таған қойып, контейнер алам деген кезде контейнерлар аяғасы қымбаттап кетті. Доллардың курсы көбейіп кетті ма, үлкейіп кетті ма, сол арада жұмысты бастар кезде менде ешқандай проект, жоба да болған жоқ. Мен тіпті ол жер үйдің қандай болатындығын көзіме елестете де алмадым. Құя бастадым, бірақ енді шамамен өлшемдер қандай екен, қандай болатындығын мен нақты білдім. Неше түрлі YouTube'дан, басқа сайттардан өзіме шабыт беретін, не болмаса бір үлгі болып алатындай неше түрлі жобаларды қарадым. Біреу ұнады, біреу ұнаған жоқ, біреу әдемі, біреу қымбат деген сияқты. Біреу ыңғайлы, біреу ыңғайсыз, біреу жылы, біреу суық деген сияқты. Сол фундаментті құю барысында ғана менде бір жобаның жобасы пайда болды миымда. Сол күні кешке отыра қалдым да, блендерді аштым да, құрай бастадым. Дайын болғанда да бір 90%-ға дайын жобаға 3 күнде кетті десем болады. Күнде кешке келіп отырып,
ана жақтағы жұмысты бітірем, мұрттай ұшып келем шаршап. Шаршау демекші соңғы 10-15 жыл тек қана мынадан артық ештеңені көтермеген адамға бірден жұмыс жасау қиын екен. Себебі септик қаза бастадым, алғашқы қазған күні септикті мен 40 сантиметр ғана қаздым. Күні бойы септик қаздым, қара қаншама үйілген, қанша көрейік метр қазғанымда. Не? Мынанша ғана ма? Бірақ енді менің жылдамдығым үлкейген жоқ, шынымды айтсам. 40-50, мүмкін 60 сантиметр деп бір 4 күн шамасының ішінде 2 метрдей қазып тастадым. О, айран. Шаршадым. Жобаны жасап болдым. Сол арада мен септикті қазып болдым. Одан кейін ағаш алу керек болды. Айта кететін жайт, бейнелерді көріп тұрғанда жер телімі ештеңемен қоршалмаған. Сондықтан ана жерде жатқан тақтайды енді мен алып келіп орналастырған күннен бастап түнде біреу сақ еткізіп ұрлап кете ма деген бір қорқынышпен жатам да қорқынышпен оянам. Қазекеңнің бір жақсы бір қасиеті ма, қонақжайлық, ақкөңілдік деп айтамыз ғой. Содан кейін тағы бір аса қатты жақсы емес қасиеті бар. Ол ұрлықты қылмыс деп, болмаса өзім мұсылман деп есептеген күннің өзінде ойбай оны күнә деп есептемейді. Ұрлықты қосымша табыс көзі деп есептейді. Өкінішті, бірақ солай ойлайды. Яғни бір зат жататын болса бір жерде, оған ешкім қарамайтын болса, оны ақырындап қалтасын салып алып кету, ол біздің Қазекең үшін қалыпты нәрсе. Енді бұл енді кішкентай Қазекеңе деген реніш минуты. Жоқ, бұл ұйқы туралы ештеңе айтпай-ақ қояйын. Тағы мен маубас деп ойлап қалар. Айта кететін жайт, ол жерде электр қуаты жоқ. Электр қуатын қосатын компанияға өтініш жібердім, олар бір рет қайтарды, оны түзеттім, тағы жібердім, тағы бір рет қайтарды, тағы да бір рет түзетіп жібердім, қабылдады, орындауда деді. Өткен аптаның жұмасында қабылдады. Бүгін сенбі, әлі күнге дейін әлі жасала қойған жоқ. Менде андай быж деп пчелка деуші еді ғой, сондай андай дискілі ара сатып алғандым. Бірақ мен осындай қол арамен кесіп сөйтіп салып жатырмын. Енді нәтижесін алғашқы дауыл соққан кезде көреміз. Ем қиқ етіп құлаққа баса болыпты. 15 сантиметрліктен түбін қойдым. Алдыңғы қабырғаны қиып құрастыра бастадым. Ертеңінде менде жұмыс жасау мүмкіндігі болған жоқ, себебі қалаға бару керек болды. Үшінші күні мен қабырғаны бітірдім да, артқы қабырғаны бастадым. Бүгін артқы қабырғаны бітірдім да, оң жақ қабырғаны бастап қойдым. Сонымен бүгінгі нәтиже сондай. Міне жоғарыда таймлапс. Алда ешқандай жоспар жоқ. Өз жұмыстың барысымен, ағынымен бүгін қар жауады деген қар жауа бастады. Айтпақшы, мен жұмыс бітірген кезде. Енді қар қалай мен жұмысыма әсер етеді? Мен жұмысым қойшы, ағашқа қалай әсер етеді? Сол қылық. Сонымен осындай кішігірім күнделіктің бірінші номері. Келесі аптада жаңа шығарылым жасап нәтижелерін көрсетуге тырысамын. Назарларыңызға рахмет.